Үйшікте кім бар? Мен қытырлауық тышқанмын. Пи-пи-пи-пи-пи. Ал сен кімсің? Бақ, бақ, мен бақылдауық бақамын. Кел, бірге тұрайық. Пи-пи. Бақа бақ-бақ етіп бақылдап, үйшікке секіріп кіреді. Тышқан екеуі тіл табысып, бірге тұрады. Енді үйшік қасына ытқып-ытқып қоян жетеді. Сүп-сүйкімді, кіп-кішкентай, бұл үйшікте кім бар? Деп сұрайды. Мен тықырлауық тышқанмын. Пи-пи. Мен бақылдауық бақамын. Бақ-бақ. Ал сен кімсің? Мен қорқақ қоянмын. Кел, бірге тұрайық, бақ-бақ. Қоян да үйшікке кіреді. Осылай үшеуі бірге өмір сүре бастайды. Алыстан бұл үйшікті түлкі көреді. Ақырын басып, жақын келіп, терезесін қағады да: Сүп-сүйкімді, кіп-кішкентай, бұл үйшікте кім бар? Деп сұрайды. Пи-пи, мен тықырлауық тышқанмын. Бақ-бақ, мен бақылдауық бақамын. Мен қорқақ қоянмын. Ал сен кімсің? Мен қу түлкімін.